Археолог мамандар мондай пікірді Атбасар ауданының табиғатына сүйеніп айтуда. Ауданның оңтүстік-шығыс, оңтүстік-батыс бөліктері жазық далаға тиесілі. Аласа таулары мен тұрақты су көздері бар. Ерте темір дәуіріндегі мал шаруашылығы тек осындай жерлерде дамыған. Солтүстік және солтүстік-батыс бөліктерін қарасақ, жаңағы Есіл өзені бар, Жабай үлкен аумақты өзендер. Бұл жерде жаңағы неолит кезінен бастап, қола дәуірінде мекендеген тұрақтар табылса, жаңағы оңтүстік бөліктерінде көбінесе ерте темір дәуірінде археологиялық объектілер анықталды. Сонымен қатар жаңағы орта ғасыр дәуірінде жерлеу орындары анықталды. Жаңа заман өмірінің кезіндегі археологиялық объектілер анықталды. Облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығының негізгі қызметі жер бетінде жойылып бара жатқан археологиялық объектілерді қорғау мен құтқарудан құралған. Ал жаңадан анықталған тарихи көне ескерткіштерге қауіп төніп тұрған жоқ, дейді археолог мамандар. 22 анықтадық қой. Олардың жаңағы состояниелері жақсы, олар ерте темір дәуірінің тұрғындары көбінесе. Тұрған жерлері жаңа биікте орналасқан. Конструкциясы сақталған, ал оған дейін 114 жаңағы анықталған, солардың арасында Атбасар ауданының Павловка маңындағы жаңа қарасақ кейбір объектілер Жабай өзенінің бойында орналасқан, және көбінесе ол мал жайылым жерлер бар, сосын су астында қалып жатқан объектілер бар. Ендігі жылы жаңағы археологиялық қорғау-құтқару жұмыстарын жүргіземін. Атап өтерлігі, осы 20-дан астам тарихи көне ескерткіш табылғанға дейін Атбасар ауданында 114 археологиялық нысан болған. Солардың екеуі жойылу үстінде тұр. Жергілікті археологтар олы жайында соңғы барлау жұмысында анықтағанын айтуда. Айгүл Бекетқызы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.